Семейде женгіске дейін 75 күн республикалық акция саясында 238 атқыштар дивизиясының жауынгерлік туын салтанатты түрді қарсы алды. Бұл кейіннен майдандағы көрсеткен батырлығы мен төзімділігі үшін Рига дивизиясының 30-ші гвардиялық қызыл туы болып өзгертілді. Ерліктің белгісі саналатын туды темір жол бекетінен күтіп алу рәсіміне қала әкімі Ермак Сәлімов, шығыс өңірлік қолбасшылығы әскерлерінің қолбасшысы Асан Жүсіпов және соғыс және қарулы күштер саласының ардагерлері, әскери қызметкерлер мен қала тұрғындары қатысты. 238-ші атқыштар дивизиясының офицерлері мен сарбаздарының төзімділігі мен батылдығы ерліктің үлгісін айналды. 1941 жылдың қазан айында жоғары қолбасшылықтың бұйрығы бойынша дивизия Тула қаласын қорғауға алады. Қызыл әскер бас штабының жедел мәліметіне сәйкес 1941 жылдың желтоқсанына дейін 238-ші атқыштар дивизиясы майданның ең қауіпті бөлігін қорғап жаумен шайқасады. 1942 жылдың басында КСРО жоғары кеңесі президиумының жарлығымен дивизияға қызыл тула атағы берілді. 3 мая была награждена 3-ші мамыр күні қызылту орденімен марапатталды және Рига қаласын босатқан үшін ригалық атауына ие болады. Жеңіс оңайлықпен келген жоқ. Жауды жеңу жолында қаншама адам құрбан болды. Мәскеу үшін шайқаста 49-ші әскер құрамындағы 12 құраманың арасынан тек 238-ші дивизияға батылдығы мен жоғары жауынгерлік шеберлігі үшін гвардия атағы берілген. Қала әкімі Ермак Сәлімов соғыс жылдарында бұрынғы Семей облысынан майданға 32 мың адам шақырылғанын атап өтті. Олардың көбі болашақ ұрпақтың бақыты үшін өз өмірлерін қиды. Сондықтан олардың ерлігін есте сақтау бүгінгі ұрпақтың борышы. Ұлы Отан соғысының аяқталғанына 75 жыл толып отыр. Жеңіс жолында біздің еліміз талай қайғы қасіретті бастан кешірді. Басқа төнген қатерге қарсы тұрып, қайсарлықпен батылдық танытқан батырлар ерлігі ешқашан ұмытылмайды. Біз ұлы жеңіс ұрпағымыз. Ерлік пен өрлік қанымызда сіңген асыл қасиет. Осы қасиеттен айнымайық, қымбатты жерлестер. Жеңіс жолында сан миллион адам құрбан болды. 1 200 000 қазақстандық басқа бауырлас халықтармен қатар соғыстың барлық майдандарында ерлікпен шайқасты. Біз мұны жадымызда сақтап, жас ұрпаққа дәріптеуге міндеттіміз. Сегодня біз жеңістің мұрагерлеріміз атты республикалық әскери патриоттық акцияға қатысудамыз. Құрметті қалалықтар, ұлы жеңісті жақындатқандардың барлығына ризашылығымызды білдіреміз. Біздің батырларымыздың ерлігі мәңгі есте қалады. 238-ші атқыштар дивизиясының жауынгерлік туын қарсы алу салтанатты рәсімінен соң әскери ерлік белгісі бар колонна қала бойынша шығыс өңірлік қолбасшылығы басқармасының штабына дейін жүріп өтті. Рысқұл Адвасова, Самат Секенов, Абылай Мақсұтбек, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.